Осыдан жарты жыл бұрын ешкім әлемді 2019 жыл үлгісінде ашық шекаралар мен және еркін қозғалыстағы адамдар кенеттен қатаң шараларға бағынатын елестете алмады. Барлық адамзат кішкентай вирустың қауіпінен сақтану үшін үйде отыруға мәжбір. Біздің саяхат туралы жобамыздың журналистері миллиондаған қазақстандық сияқты үйде отырып, заманауи туризм мәселесі жайында толғанып, қызықтары қауіпсіз бағыттарды қарастырды. Жұлдыз Рахмет, мен Дархан Дала жобасының жүргізушісімін. Бүгінде баршамыз үйде отыруға мәжбүрміз. Ендеше, саяхатты да үйде отырып жасайық. Оған бізге жаңа технологиялар көмектеседі. Дайын болсақ, бастайық. Бүгінгі бағдарламада төтенше жағдай кезінде қауіпсіз саяхаттау. Туризм мамандары карантин кезінде қандай жұмыс жасауда? Маусым айының соңына қарай туристік карта шығады деп үміттенемін. Жолдан қаршамайсыз. Коронавирус індетінің таралуы туризмнің ерекше бағыты виртуалды туризмді дамытуға серпін берді. Саяхатшы ел шекарасынан аспай Луврды, әйгілі пирамидаларды, Ұлы Қытай қорғаны мен Тадж Махалды көре алады. Ең озық технологияларды пайда алатындар, тіпті виртуалды дулға арқылы саяхаттай алады. Арнайы монитор 180 градусқа шолу жасайды. Оған сыртқы HD камерадан бейне баян беріледі. Оның бейне қоры әлемнің кез келген әсем көрінісіне ауыса алады. Өкінішке орай, бұндай дулға көптің қолында жоқ. Сол себепті 3D арқылы саяхаттаймыз. Виртуалды саяхаттың бір ерекшелігі батырманы басып, таудың шыңына шыға аласыз, немесе көлге түсесіз, жолдан шаршамайсыз. Бар болғаны сізге интернет желісі, компьютер, планшет немесе смартфон қажет. Және де қасыңызға жақсылап дәмдеп шай алып қойыңыз. Виртуалды сөзінің тарихы ағылшынның виртуал, яғни ұқсас, айырмашылығы жоқ дегеннен шыққан. Алғашқы виртуалды мұражайлар интернет желісінде 1991 жылы пайда болды. Онда экспозиция туралы мағлұмат, мұражайдың географиялық орналасуы мен жұмыс тәртібі туралы ақпарат болды. Ал бүгінгі үшті турлар әр жәдігерді егжей-тегжейлі қарауға, тіпті мұражайдың ішінде жүргендей сезінуге мүмкіндік береді. Еліміздің ұлттық мұражайының ресми парақшасында да үшті жәдігерлер мен арнайы виртуалды экскурсия үлгілері қарастырылған. Құрметті көрермен, сіздердің назарларыңызға Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің басты символы болып табылатын, былайша айтқанда қазақ елінің Тутанхамоны деп те айтсақ болады. Бұл есік қорғанынан табылған алтын адам. Егер сіздің туризм саласына қатысыңыз болса, бірақ індеттің кесірінен үйде отырсаңыз, бұл уақытты жаңа ақпарат алуға пайдаланыңыз. Қазақ туризм ұлттық компаниясы арнайы вебинарлар топтамасын іске қосты. Біз IT платформалардың бірінде сала мамандарымен онлайн семинарлар өткізуге болатын арнайы бейне байланыс орнатуды жөн көрдік. Ешкімге шектеу қоймадық, барлығын қатысуға шақырдық. Қонақ үйелері, әкімшілік жанындағы туризм басқармасының мамандары, түрлі туризм ассоциациялары, туроператорлар мен туристік компаниялар. Бірінші тәжірибе қызығушылықтың өте үлкен екенін көрсетті. Біздің семинарларымызға 100-ден астам адам қатысты. Қозғалатын тақырыптарда түрлі. Арнайы әзірленген сайтта туризм саласындағы мәселелерді талқылауға арналған чат та қарастырылған. Сонымен қатар, мұнда Қазақстанның көрікті жерлері туралы бейнероликтер орналастырылған. Статистикаға сүйенсек, сайтқа күніне 2000-нан астам адам кіреді. Қолданушылардың ішінде Өзбекстан, Ресей тіпті ақш азаматтары бар.
это о чем говорит? О том, что... Бұл жақсы тәжірибе. Біз тіпті бұлай болады деп ойлаған жоқпыз. Бұл дегеніміз сандық жүйеге ауысудың өзектілігін арттырады. Мен Қазақстанның ұлттық туристік порталына кіруді ұсынамын. Онда 360 градус режимінде барлық турлар туралы толық ақпарат бар. Қазақстан Travel 6 тілде еліміздің көрікті жерлері туралы ақпарат береді. Сонымен қатар туристерге ыңғайлы болу үшін ақша алмастыру есебі. Сондай-ақ туроператорлардың мекен жайлары, гидтердің телефон нөмірлері, қызықты бағыттар, іс-шаралардың кестесі орнатылған. Әрине, үшті турларда қарастырылған. Мысалы, үйде отырып, Божыра шатқалына серуен жасайыласыз. Ал бұл Қазақстандағы ең қиын бағыттардың бірі. Алайда онда әр турист саяхат жасауды армандайды. Себебі шатқалдың көркін сөзбен жеткізу мүмкін емес. Егер бұл біз үйреніп қалған кәдімгі саяхат болса, мына ағашты осылай жақсылап көре алмас едім, себебі ағаш көлдің дәл ортасында өсіп тұр. Оған тіпті жете алмаста едім. Кәсіби мамандар 360 градус форматында көрікті жерлерді көрсету үшін мыңдаған шақырым жол жүріп өтеді. Приветствую. Я Евгений Волков, фотограф путешественник. Скажите, ну что, фотограф, ну путешественник. Сәлем, менің есімім Евгений Волков, фотосуретші, саяхатшымын. Менің жұмыс істейтін бағытым үжді. Қазақстандағы жалғыз үжді фотосуретшімін. 4 жылдың ішінде Қазақстанның түкпір-түкпірін аралап, 360 градус форматында түсіріп шықтым. Қазір барлығы интернет жүйесінде бар, виртуалды саяхаттауға болады. Сейчас, пожалуйста, не выходя, не вставая, как говорится, с дивана, можно увидеть лучшие места Казахстана. Фотосуретшінің жұмыстарының ішінде мақтан тұтары HD Map СМИ. Мұнда 800 фотосуреттен тұратын Қазақстанның виртуалды картасы жасалған. Ерекше көңілді Алматы облысына аударғаныңыз абзал. Жетсу 360 сайтына кіріп, облыстағы мұражайларға виртуалды экскурсия жасауға, Алтын Емел ұлттық паркінде серуендеуге, Шарын шатқалын көріп, Қайынды көлінің көркіне тамсануға болады. Авалон туристік қоғамының мүшелері үйде отырған кезді пайдаланып, интернет желісінде карталарды зерттеуді ұсынады. Бұл коммерциялық емес ұйым Қазақстанды, Орталық Азияны туристік бағыт ретінде танытумен айналысады. Био алуан түрлілікті сақтау, экотуризмді дамыту бойынша жұмыс жүргізеді. Географияны, өңірдің тарихын зерттейді. Создано некоторое количество карт путеводителей, которые могут быть полезны. Жаңа туристік маусымда Қазақстанды танып білгісі келетін туристерге пайдалы болуы мүмкін бір қатар карталар мен жол сілтемелер жасалды. Ішінде атап өтетіні Ұлытау бойынша жол сілтегіш. Қазақстан бойынша да бір шама жұмыстар жасалды. Соңғы карта солтүстік Арал мен Қарқаралы ұлттық паркі. Карталар Қазақстанның бірнеше әрі қалаларында таратылады, бірақ оларды желіден де табуға болады. Үш жүзінде барлық ақпарат картографиялық жүйелерге енгізілген. У нас есть проект по национальному парку Буйратау, который находится в Акмолинской и Карагандинской областях. Бізде Қарағанды және Ақмола облыстарында орналасқан Бұйратау ұлттық паркі бойынша жоба бар. Және жоба аясында біз экологиялық туризмді дамытып, соның ішінде саябақтың ақпаратты қол жетімділігін арттырамыз. Маусым айының соңына қарай туристік карта шығады деп үміттенемін. Қазіргі уақытта біз интернетке ұлттық парк бойынша ақпарат көлемін арттыруға тырысып жатырмыз. Google Maps жүйесінде фотосуреттер, нысандар бар, жақын арада бағыттар пайда болады. Жаз мезгілінде карта жасалып, виртуалды кеңістіктен шынайылыққа қадам басуға мүмкіндік болады. Төтенше жағдай режимі аяқталған соңда виртуалды саяхат өз өзектілігін жоймайды. Себебі сіз ақша мен уақытты үнемдейсіз, қауіпсіз саяхаттайсыз. Сонымен қатар болашақ саяхаттарға дайындық ретінде виртуалды саяхатты қолдануға болады. Бүгінге осы Ирхандала жобасының барлық шығарылымдарын біздің интернет желісіндегі ресми парақшамыздан қарап шығуға мүмкіндік бар. Келесі кездескенше.